Ана деген ақ ниеттен жаралған, ананың ғой орны бөлек балаға. Тас емшегін жібітеді аналар, тоқ болсын деп алақандай шарана. Тысқа ауып кетсе егер бір сәтке, байғұс бала қарайлайды далаға. Бала шақта жырып алсаң білегіңді байқамай, айқайлайсың аналап. Анаң сенің емшің болар жараңа. Аналардан туды ұлы дана да, пайғамбарда тумап еді анадан. Барша мүмін бағалап ардақтаған, қарыздар ғой бұл анаға сұлтандар да атақты. Талай-талай сарайларды қалаған, қарыздар ғой батырлар да айбатты. Қанжығаға талай жеңіс байлаған, қарыздар ғой оған бай да дәулетті. Алтын қазан майланған, алтын күміс жақұттардан тақпасан да алқаны. Тым болмаса жетіп жатыр қартайған да баққаның. Уақыт бөліп мұңын тыңдап көңіліне жаққаның. Қызметінде болғайсың сен әрдайым, жасағайсың бар қамын. Тас жылдан бір күн демес анаңа, 365 күнін де арнаңыз. Қасымызда болмайды ғой мәңгілік, сол күн келсе сөгіледі арқамыз. Олар бізді қамқорына алғандай, о жаратқан қамқорына оларды сіз алсаңыз. О халайық, еш уақытта ұмытпаңыз, өл-өлгенше біз оларға қарыздармыз баршамыз.